Қайырлы күн, миллионерші оқырмандар, қалайсыздар? Бүгін сіздермен қазақша аффирмациялар жинағы жайлы әңгімелесеміз. Көбіміз аффирмацияны тұрақты түрде және күнделікті айту керектігін білеміз, бірақ та күнде айтып жүрмейміз. Мысалға, өзім де күнде айта бермеймін. Осы жұмыстан қол босаған кезде, кітап оқып отырып айтамын. Бүгін сіздермен осы аффирмация кітап жайлы сөз қозғаймыз. Мен баймын, бақыттымын. Бұл сөздерді жай ғана айтып қана қоймай, сезіне айтқан кезде сізге сол нәрселер келе бастайды. Аффирмацияға ат үсті қарауға болмайды, оған бар жан дүниемен сену керек. Егер тіпті 0,1% ғана болсын күмән туындаса, ол іске аспайды. Мінекей, аффирмация кітабының ережесінде де айтылғандай, күмән болмау керек. Ол арманыңызға шын ниетпен сенсеңіз ғана орындалады екен. Ал аффирмация кітабын нұсқаулық: аффирмацияны күн сайын кемінде 100 рет қайталаңыз. Көп қайталаған сайын санаңызда тастай бекітіліп қалады. Аффирмация керемет нәтиже беруі мүмкін. Негативті ойлардан мүлде арылғыңыз. Негативті ойлардан позитивті ойлар неғұрлым басым болып тұруы қажет. Негативті жаңалықтарды көруді тоқтатыңыз. Бұл аса маңызды. Тіпті біз күнделікті жаңалықтар, новости тыңдаған кезде ол жақта барлығы жаман, негативті айтады. Сол үшін де жаңалықтарды көруді доғарыңыз. Ұйықтар алдында және таңертең оянғанда міндетті түрде аффирмация айтыңыз. Мен кітапты оқығаным бойынша ойыңды өзгертіп, өміріңді өзгерт деген Кәмшат Бекжігітованың кітабында таң намазына оянған кезде, намаз оқып болғаннан кейін аффирмация айтатын едім. 5 уақыт, сол кезде 5 уақыт намаз оқыған кезде, содан кейін барып аффирмация айтып отырған. Солай өзінің өмірін 180 градусқа өзгерткен екен. Аффирмацияны осылайша дұрыс айтып үйренейік. Елестетіп көріңізші, 3 жылдан кейін сіз армандаған елде өмір сүріп жатырсыз. Сіз керемет, ақылды, әдемі, табысты, бақыттысыз. Сізде бәрі бар. Сіз өзіңіздің мақтанышыңызға толы боласыз. Өйткені сіз өзіңіздің пайдаңызға таңдау жасағансыз. Өзіңізді тыңдап, арманыңызға қарай жүгіріңіз. Құрметті оқырмандар, бүгінгі аффирмация жайлы айтылған ақпараттар пайдалы болса, төменге өзіңіз күнделікті айтып жүрген аффирмация: мен бай боламын, мен бақытты боламын, менің табысым күннен күнге өсуде деп аффирмацияны жаза кетіңіздер. Күнделікті осылай аффирмацияны жалғастыратын боламыз. Және каналға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Сіздермен қоштаспаймыз. Тек қана кездескенше сау болыңыздар.